Ертеде, ешкі жүні бөртеде, қазақтың кең жайлауында бір қой өрісте жайылып жүр екен. Тамақ іздеп жүрген қасқыр даланы аралап келе жатып, әлгі қойға тап болады. Қуанып кетіп, сені іздеп таба алмаушы едім. Бұйырған асым екенсің, аузыма өзің келіп түсіп тұрсың. Енді асықпай бір тояйын. Ажалым жетсе амал бар ма? Бірақ өзіңде малтанғыш едің ғой, қараш түрме. Мен қартайып келем, тұла бойым шандыр. Одан да мен саған қозын әкеліп берейін, мені босат. Алдап кетпейсің бе? қозының былқылдақ жұмсақ етіне қызыққан қасқыр әлгі арық қойды босатып жібереді. Қой зыта жөнеледі. Қасқыр жұтынып, қойды ұзақ күтеді. Ақыры өзінің алданғанын білген ол қойды іздей жөнеледі. Қой баласы момын, аңқау болушы еді. Сірә оны ешкі сұмаздырған шығар, барып көрейін. Бір белеске шығып, жан жағына көз салса, қарсы алдында бір ешкі жүр екен. Ешкі қойға кеңес айтып, оны қашырған сен бе? Енді өзің жем боласың. Мен саған одан да өнерімді көрсетейін, содан кейін асықпай жейсің. Ешкі секіріп, тастан тасқа шығып кетеді. Қасқыр ешкіден көз алмай отыра береді. Ешкінің өнерін қарап отырғанда, қойшы келіп қалып, қасқырды қуа жөнеліпті. Қасқыр әрең құтылады. Ақымақ, аңқау қасқыр. Өзіңе сол керек. Бүгін менің жолым болмады. Жайбарақат келе жатқан қой мен ешкі кенет бұтаның арасынан сығалап тұрған бір қара көлеңкені байқайды. Бұл аңшыдан қорқып, тығылып тұрған әлгі қасқыр еді. Сен неге тығылып жүрсің? Аңшы сені іздеп жүр. Мені кешіріңдер, сендердің алдарыңда айыптымын. Бізді қорамызға аман есен жеткізіп берші, сонда сені кешіреміз. Сөйтіп үшеуі тіл табысып жолға шығады. Қой мен ешкі қорқса да, қасқырдың шын өкінгеніне сене бастады. Алдарынан кездескен басқа қасқырларға қой мен ешкіні жем қылмай қорғап қалады. Ақыры олар қораны тауып, бір-бірін қимай шығарып салады.